Қайырлы кеш ағайын. Бүгін бір оқиға айтып берейін дегем сіздермен. Бұрын бір ғұлама болған. Құтпада қандай нәрсеге шақырса, сондай тәсірлігі соншалықты. Сол жамағат соған қатты амал етіп, садақаға шақырса, адамдар садақа берген сол жұмадан кейін. Әке-шешеге жақсылық жаса деп шақырса, әке-шешелерін жақсылық жасаған. Сондай қатты тәсір алатын болған. Содан бір күні бір құл келіп осы кісіден, жаңа ғұламадан келіп, құлды азат ету туралы құтпа айтыңызшы дейді. Сонда жарайды дейді да, содан бір жұма өтеді, екі жұма өтеді, бірнеше жұма өткеннен кейін барып, жаңа құл азат ету туралы құтпа айтады. Сөйтіп жаңағы қожайыны әлгі құлды азат етеді да, жаңағы құл имамға жүгіріп келіп алғысын айтады. Ей имам, Алланың рахым болсын сізге. Мені қожайыным босатты, азат етті. Енді маған айтыңызшы, неге сіз осы күнге дейін айтпай келіп барып айттыңыз, құпиясы неде дейді. Сонда жаңа әлгі имам айтады. Мен Алланың бір сөзіне амал ететінмін дейді. Яғни бір мына сөзіне: ей иман келтіргендер, сендер неге өздерің жасамайтындарыңды айтасыңдар деген сөзіне амал ететін. Яғни мен бүгінге дейін құлды азат еткенім жоқ. Сондықтан ақшам да болған жоқ. Сосын ақша бірінші жинадым дейді. Содан кейін ақша жинағаннан кейін құлды сатып алып, сосын азат еттім де, содан кейін барып құл азат ету туралы құтпа айттым дейді. Бұдан не түйін? Біз мына еден жуатын адамдар парашют ұрласа, қағаз ұрласа, жүргізуші бензин солярка ұрласа, әр қайсысы өзінің деңгейінде ұрлап жатса, ол адамдардың құқы жоқ, моральдық құқы жоқ. Ана Тоқаев жейді, Нәлібаев жейді деп, ондай моральдық құқы жоқ. Сондықтан адамдар өзіміз бірінші таза болайық, жемейік, ұрламайық. Содан кейін барып осы туралы айтайық. Моральдық құқымыз болсын баршамыздың. Рахмет.